Қарыздан құтылу һәм ендігәрі оған батпаудың жолы. Бай адамға тән қасиеттер болады. Мысалы, ол табысының бір бөлігін ең алдымен өзіне төлейді. Оны әрі қарай сақтап көбейтеді. Ал кедей адам тапқанын ең әуелі қарыздарын жабуға, сосын басқа да қажеттіліктерін өтеуге жұмсайды. Айдың соңына қарай ақшасы таусылып, қайтадан қарыз алады. Сөйтіп кедейлік шеңберінен шыға алмайды. Енді не істеу керек? Қай бір жылы бір кісіге 400 000 теңге берешегім болды. Ай сайын 200 000 теңгеден беріп, 2 айда құтылам деп ойладым. Тағы біреуге 20 000 теңге қайтаруым керек еді. Оны бір айда бірден бере салам деп шештім. Қарыздарымнан құтылып алайын, сосын байларша әрекет ете бастаймын. Яғни табысымның бір бөлігін өзіме төлеуді сол кезде бастаймын деп ойда болдым. Яғни мен 2 ай бойы кедейлерше қарыздарымды жабуға жұмыс істеп, одан кейін ғана байларша әрекет етуді қолға алмақшымын ғой. Ал ол кезге дейін тағы да қарыз алуға мәжбүр болып қалсамшы. Жоқ, бұлай болмайды. Қазірден бастап өзіме төлеуім керек деген шешімге келдім. Бұлай істедім. Бірінші қарыз ай сайын қарызымды жабуға жұмсаймын деп отырған 200 000 теңгенің 100 000 теңгесін өзіме, қалған 100 000 теңгесін қарыз берушіге беріп отырдым. Әрине, екінші тараптың келісімімен. Сөйтіп 2 ай емес 4 айда қарызымнан құтылдым. Оған қоса ай сайын өзіме төленген ақшаның есебінен 400 000 теңге жинап үлгердім. Екінші қарыз, оны бірден бір айда бере салуға асықпай, ай сайын өзіме 10 000 теңге және қарыз берушіге 10 000 теңге беріп, 2 айда қарызымнан құтылдым. Оған қоса есеп шотымда өзіме төленген 20 000 теңге болды. Сөйтіп бас аяғы 4 айда қарызымнан құтылдым. Есеп шотымда да қосымша 420 000 теңге пайда болды. Қысқаша айтсам былай ғой, мысалы сен ай сайын қарызды жабуға белгілі бір соманы арнайсың дейік. Енді оны бірден бере салмай, жартысын өзіңе қалдыр. Қалған қарызды жабуға жұмса. Сөйтіп қарыз біткенше жасайсың. Бұның психологиялық әсері орасан. Шарасыздық күйінен құтылып, сенімді бола бастайсың. Қорқыныш сезімі сейіледі. Бастысы, байларша өмір сүре бастайсың. Тақырыпқа қатысты сұрақ жауап. Бұл сіз үшін тиімді, ал берген адам үшін тиімсіз ғой? Сұрақ. Жауап: қарыз беру негізгі тиімсіз нәрсе ғой. Өсімқорлық үстіне пайыз талап етіп қарыз беру ислам дінінде харам, бірақ қарыз берудің сауабы садақа беруден көбірек деген мағынадағы хадис бар. Сондай-ақ қарыз беріп адамның шынайы бет-бейнесін көре аласың. Жаныңда досым деп жүрген адамдарды сүзгіден өткізуге таптырмас құрал. Сұрақ: оның қалағанын толық беріп, толық алу емес пе 20 000 теңге жағдайында? Жауап: толық ала алады ғой, тек бір емес 2 айдан кейін. Әрине, келсе алсаң. Қарызды ай сайын там-тұмдап қайтарып отырсаң, қарыз берушінің жүрегі тыныш болады. Психологиялық әсері сол, ол бермей жоқ болып кетеді деген уайымнан арылып, әрі ай сайын түсіп жатқан ақшаға қуанады. Өзінікі болса да ақша келіп жатыр деген сезім қуаныш сыйлайды. Сұрақ: әлгі қарыз берген кісі бұған көне ме екен? Бәрін бірдей қайтар деп шықсашы? Жауап: мүмкін болса қарыз алмаған жақсы ғой, бәріне келісуге болады. Алдын ала жоспарлайсыз ғой. Мысалы, сізге 100 000 теңге керек, оны 2 айда қайтара аласыз. Бірақ қарыз берушіден бұл соманы алмай тұрып, 4 айда қайтарсам бола ма деп келіскен соң қарыз аласыз. Сұрақ: қарыз беріп араны суытпайтындай оны қалай қайтар деп талап етуге болады? Жауап: мен былай істеймін. Қарыз берерде ол қайтармайды деген оймен берем. Ол қайтармаған жағдайда оны кешіре алатындай соманы ғана берем. Сонда жүрегіңде ауырмайды, бір жағынан оның да қолын қайтармайсың. Мысалы, біреу 100 000 теңге сұрап келсе, оған 10 000 теңге беру мүмкін. Себебі 100 000 теңге қайтпаса ауыр тиеді, ал 10 000 теңге қайтпаса садақа деп кешіріп жіберуге болады. Кейде біреу жалынып, өлердегі сөзін айтуы мүмкін. Сөйтіп көп ақша сұрап алады. Оған қарыздың уақыты келгенде бір рет ескертем, болды. Қайтармаса, ақыретте басқа валютамен қайтара жатар. Сауап деген. Ол адамды қара тізімге енгізем. Ол адамнан құтылудың құны сол алған ақшасынан тең болып тұр ғой. Сұрақ: қарызды қайтарғанша асығу керек, әйтпесе қарыз болып о дүниеге аттанып кетсең жағдай қиын болады. Бұған не дейсіз? Жауап: қайтарғанша асығу керек деген сөз алдын ала келісілген уақытта қарызды толық қайтарудың маңызын меңзесе керек. Яғни уақытында қайтару керек. Асығу керек деп бүкіл тапқаныңды беріп тастасаң, қайтадан қарыз алуға мұқтаж болып қалмайсың ба? Бастысы қарызды қайтарам деген ниетің ғой. Сол ниет болса, Алла қарыздан құтылуға көмектеседі. Ал егер ниетің қарызды алып ап, қайтармау болса, Алла қарыздан құтылу жолын қиындатады.
келіскен уақытта қарызыңды қайтара алмай о дүниелік боп кетсең, өзіңе төлеп жинап жүрген ақшаң бар, туыстарың бар, қарызыңды жауып берер.